Сәлеметсіздер ме? Жамбыл облысы Сарысу ауданы Жаңатас қаласы Мұхтар Әуезов атындағы мектеп-гимназиясының 9 сынып оқушысы Дүйсенбек Нұрсұлтан. Өлкемізден шыққан өнер тұлғасы тақырыбында өлкеміздің мақтанышы, Жаңатас қаласының тумасы, мектебіміздің түлегі, әнші, биші, актер, өнер тұлғасы Дастан Оразбеков. Оразбеков Дастан Дәрібайұлы 1982 жылы 5 ақпанда Жамбыл облысы Сарысу ауданы Жаңатас қаласында дүниеге келген. Белгілі әнші, биші және актер, Орда тобының мүшесі. Жаңатас қаласында Мұхтар Әуезов атындағы мектеп-гимназиясында білім алды. Қарапайым өнерге жаны жақын, жанұяда тәрбиеленіп өсті. Әкесінің аты Дәрібай, анасы Мереке. Олар сахнада ән айтпаса да, отбасымен дарынды. Отбасында 4 бала. Рүстем, отбасының үлкені. Содан кейін Дастан. Оның Меруерт және Гүлшат атты 2 қарындасы бар. 1997 жылы Алматыға отбасымен көшіп келді. Отбасылы 2 баланың әкесі. Арнайы музыкалық білімі болмағанымен, вокалдан, биден, кәсіби мамандардан дәріс алған. Алматыға арман қуып келген Дастан, ағасы Рүстеммен бірге талантты беделхандармен танысып, 2000 жылы атақты Бауыржан шоу театрында жұмыс жасайды. Сол жерде Орда тобы құрылады. Кейін өз өнерлерін шыңдаған жігіттер жеке топ болып театрдан бөлініп шығады. Содан бері Дастан Орда тобының беделді мүшесі. Жастар Орда тобының әндерін сүйіп тыңдайды. Әділ қазылардың арасында отырасыз ба, өзіңіздің мініңізді, сыныңызды айтасыз ба деп ұсыныс жасағаннан кейін қарсы бола алмаймын. Өйткені өзімізде әйтеуір оң жағымыз биге беріліп тұрған дүние, сондықтан да бұл жалпы биле деген жоба болады дегеннен кейін өзімде ат салсам ба деген бір үміт болған. Бірінші рет бұндай деңгейде. Жалпы енді биге сын айту, мін айту, сондай кәсіби бишімін деп айта алмаймын. Бірақ енді биді 18 жыл билеп келе жатқаннан кейін сын айтылатын шығармыз деп ойлаймын. Ал Дастан Оразбеков қандай, мысалы, әділ қазылардың мүшесі? Кішкене қатыгез ба немесе жұмсақтау ма? Өзіңіз қалай ойлайсыз? Екі жақты деп айтуға болады. Жұмсақтығым да бар, өзім қаталмын, бірақ жүрегім жұмсақ дегендей. Сондықтан да орташа деп айтсақ та болады. Оразбеков Дастан Дәрібаевич родился 5 февраля 1982 года в городе Жаңатас Сарысуского района Жамбылской области. Известный певец, танцор и актер, член группы Орда. Он учился в нашей школе, то есть учился в школе-гимназии имени Мухтара Әуезова. Отца зовут Дәрібай, мать Мереке. Хотя они не пели на сцене, они были талантливы. В семье было 4 детей. Рустем, старший в семье, потом Дастан, и у него есть 2 сестры, Меруерт и Гульшат. В 1997 году вместе с семьей переехал в Алматы. Он женат, и у него есть 2 детей. Жалғандықтың ажығын, көтердіп башындықтың салмағын, ауыр салмағын. Қиындық өтсе жарық бар алға, жетесің жеңіс деген аралға, әсем аралға. Көк аспаннан. You are the best, and it's really a joy to watch you perform. You are such a remarkable singer, and your efforts really deserve you the best in this world. I wish you great success. Go out there and be the best that you can, because you are already a champion.
Біз Дастанмен мақтанамыз. Дастан сияқты мектебімізде жас өнер тұлғалар, болашақ жастардан шығатынына сенімдіміз. Назарларыңызға рахмет.